Жезқазған қаласында тұратын 45 отбасы 25 жылдан бері баспаналарын жекешелендіре алмай келеді. Базналарын айтып талай табалдырықты тозырған, бірақ нәтиже жоқ. Жергілікті билік өкілдері жалдамалы үйді меншікке беру заңға қайшы дейді. Себебі неде, аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы анықтап көрді. Дәулет пен Айнұрдың атанасы жергілікті кенөндіру компаниясында ұзақ уақыт еңбек еткен. 20 жыл бойы осы пәтерде алаңсыз тұрып келіпті. Ал жуырда екеуі де өмірден өтеді. Енді көздері жәутеңдеген қос баласы қайда барарын білмейді. Әке-шешесі көздері тірісінде қаншама құжат жинап өткізгенмен баспананы жекешелендіре алмапты. Қорқыныш болады ғой енді, осы баспана болмағаннан кейін, өзіндікі болмағаннан кейін, осы нақты шешім айтылмағаннан кейін, осы не берілмейді, не беріледі туралы. Осында ол 20 жылдан асты ғой уже, әке-шешеміздің осы үй деп мектеп жұмыс істеп өткендеріне. Ол уақытта ішінде осы ипотекамен болсын үй алып болатын едік та мамаларымыз, әке-шешеміз. Қазір 5 қабатты үйде тұрып жатқан 45 отбасының барлығының басындағы жағдай осы. Баспаналарын басыбайлы меншіктей алмай келеді. Айтуларынша әу баста пәтерге қоныстанған кезде жекешелендіріп береміз деген келісім болыпты. Бірақ кейін уәде сұйылып кеткен. Бұл үйді жекешелендірмейді деп басында бізге айтса, бермейміз бұны. Біз онда баяғыдан осы 23 жылдан аса жұмысқа тұрамыз. Біз ендігіде үй алатын едік қой бәрімізді, осы қарамай. Біз осыған сендік қой. Жастар бәрін ерде мысалға. Ауаларға кеберсең бұл жеңеше айын бірден ауыр сырқап қалып жұмыстан шығып қалса, бұл үйді алып қояды. Соң бала шағасы қайда барады оның? Ауыл бұлар ол үшін үй алайын десе үй ала алмайды, атын үй болса бұл үйді бермейді, бұл шығарып жібереді. Сосын бұлар үй алуға да шамасы жоқ. Әйтпесе осылардың бәрі жастар ипотека бірдеңемен үй алар еді ғой ендігі 20 жылдан бері. Бұрын жатақхана болған бұл ғимарат 1992 жылы кенөндіру компаниясына мерзімсіз пайдалануға беріледі. Ал олар қарамағындағы жұмыскерлерге үлестіріп берген. Бірақ баспана республикалық меншікте болғандықтан жекенің қолына өткізу заңға қайшы. Сондықтан ең әуелі ғимаратты коммуналдық меншікке алу керек. Осыған орай жуырда жергілікті әкімшілік мемлекеттік мүлік және жекешелендіру комитетіне хат жолдаған. Мемлекеттік мүліктегі болғандықтан бұны бірінші таңда біз коммуналдық меншікке ауыстыруымыз керек. Ары қарай жергілікті атқарушы орган тұрғын үй комиссиясымен бірге шешіммен жаңағы жекешелендіру мәселесін қарастыратын боламыз. Тағы бір жолын қарастыратын боламыз, сол қазақмыс өз атына алатын болса жеке меншікке, онда кедергісіз жаңағы тұрып жатқан тұрғындарға беріледі. Бірақ бұл жерде тағы бір кедергі бар. Егер үй коммуналдық меншік өтсе, заң бойынша ең бірінші кезекте тұрғандарға берілу керек. Ал ғимаратты аукционға қойса, басқа компания қатысып жеңіп алу қаупі бар. Онда тұрғындарға үйді босатудан басқа амал қалмайды. Сондықтан әзірге мәселенің түйіні шешілмей тұр. Бірақ жергілікті билік тұрғындардың мүддесін қорғауға барымызды саламыз деп ант су ішіп отыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, хабар 24, Қарағанды облысынан.